ассалаумағалейкум құрметті көрермен аллаға шүкір біз ә, мұғалім сани сабағымен толыққанды танысып шықтық дегенмен де осымен тоқтап қалмайды құран оқу үшін ә, қосымша тағы да тәжуит ережелерін білу керек тәжуиттегін арнайы ережелері бар енді оны құдай қаласа алда оқып үйренесіз деген үміттеміз ә, біз енді осы сабағымызда құдай қаласа бір дұға кейбір бірнеше дұғаларды оқып үйреніп сонымен қатар фатиха сөзін ә, шама шарқымша, үйреніп кетуге ә, жөн, жөн санадық құдай қаласа аллах тағала соның сәттілігін салсын бірінші куәлік сөзбен танысайық куәлік сөз деген жалпы мұсылман адамның ә, мұсылман екендігін дәлелдейтін сонымен қатар ә, ислам қабылдағысы келген адам ә, осы сөзді айту арқылы исламды қабылдайды мұсылман болатын мұсылман болатын сөз бұл шаһада яғни куәлік сөз екен лә иләһә иллалла деген сөз енді осыны арабша оқып көрейік қалай оқимыз лә білестер лә деген созамыз лә мынау әлифтің емес фатха ләмнің үстінде тұрады мынау ләмнің бөлігі дедік қой мынау бөлігі лә көріңіз ғой и бір екі харакат жүрді созамыз лә мәдәрп әріп көріңіз ғой негізі мынандай фатхадан кейін сәл осындай сызық болу керек негізі жазылмапты айттық қой ә, әлифтің бар екендін білдіру үшін кішкентай бір сызық болу керек осындай сызық болу керек негізі қас жазылмай қалған лә иля мына әлифтің жасырын келген түрі ғой білесіздер ғой естеріңізде бар ғой әріптің үстінде әріптің фатхасы келіп сосын қасында мынандай бір таяқша келетін болса кішігірім онда ол жерде әлиф бар деп созамыз иләһә ил хамза келіп тұр и иллә негізі мына алифтің үстінде емес Шадда ләмнің үстінде болады мына жерде қате берілген лә иляһа иллә ил ләмнің үстінде шәдда тұр фатхасы бар сосын алиф созылып тұр иллә созылады негізі бірақ алла деген кезде мына ләм келесі сөз алла сөзі ғой қасиетті алла сөзі сонда ләм мына жерде әлиф ләм оқылмайды алла сөзіндегі түсінікті ғой бұл екеуі оқылмай қалады сөз ортасында өйткені мынау уас әлиф қой және де уас әліптен кейінгі ләм оқылмай қалады дедік қой қашан егерде ләмнің ләмнан кейін шәмси әріп келетін болса ал ләм әліф ләмнен кейін келіп тұрған екінші ләм бар ғой сол шәмси әріп болып есептеледі сондықтан бірінші ләм екінші ләмнің ішіне кіріп кетеді сонда әлип те оқылмайды ләм де оқылмайды ә, үшінші ә, екінші ләмға қараймыз екінші ләм шәддәл болып тұр демек бірінші екі ләм бар қосарланған екі ләм ғой соның біріншісі сукун болып есептеледі да ә, екі сукун қатар келіп қалады мына жерде ләм сукунд болып тұр сонымен қатар мына жерде Илла деген кезде алиф сұқынды болып тұр сондықтан екі сукунд қатар келгендіктен әлип түсіреміз бірден Иллал деп екінші ләмға бірге байланыстырамыз бірден мына шәддәл ләмнан бірден екінші ләмға байланыстырамыз мына алла сөзінде түсінікті ғой Иллал деп созбаймыз Иллаллах деп бірден байланысады жақсы Ла илаа ил алла уә мухаммадун уә мұхаммәдун түсінікті ғой иә тануин мұхаммадун расуллу расулу созамыз расуллу бірақ расуулла деп кіреміз мына жерде ләм оқылмайды алла сөзіндегі алдында өйткені айттық қой әлиф ол сөз ортасында оқылмай қалады сөйлем ортасында оқылмай қалады байланысқан кезде және жәнеекінш бірінші ләм екінші ләмнің ішіне кіріп кетеді сонда екінші ләмға қараймыз екінші ләм шәддәл болып тұр демек расулу бірден екінші ләмға байланысады расулуллаи түсінікті ғой иә енді мына жерде мұхаммедун расулуллахи негізі бірақ мұхаммадун дегенде тамминмен аяқталып тұр ғой нунмен бұл нун әрпі көзге көрінбейтін сукун негізі сукун нун әріп бар негізі жасырын иә тәнуинда ун Мухаммадун. сол нун Тануин жалпы ро әріпіне тағы да басқа әріптер бар бұл енді тәжвиттің ережесі сол әріптерге жолыққан кезде Тануин роға айналып кетеді яғни yani, роның ішіне кіріп кетеді ол енді тәжуит ережесі иншалла идғом деген ереже құдай қаласа қыз, қыз, тәжуид өтсеңіздер толыққанды түсінесіздер

уа расуллу түсінікті ғой иә абудуху мына дегенде сәл созылады мәд бар негізі уа расулуху дегенде де солай мұхаммадан абдуху уа расуллу деп оқимыз мағынасы мен алладан басқа құдайдың жоқтығына және мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік етемін деген сөз жақсы енді алла ұнататын сөздерге тоқталайық субханалла бірінші алла пәк деген мағынада Субхана. аллаға байланысады түсінікті ғой иә ешқандай қиыншылық жоқ деп ойлаймын субхан алла мына жерде бар мән беріңіздер алла пәк деген мағынада екінші әлхамдулилля әл хам әл мынау әлиф қой ол сөз басында келген кезде оқылады фатха беріліп білесіздер ғой иә сөз ортасында сөйлем ортасында келген оқылмай қалады ал сөз басында келгенде оқылады сондықтан ә деген алиф береміз фатха береміз әл хамду лиляхи лиля алла сөздері әрқашанда созылып оқылады міне алла сөзі әрқашанда созылып оқылады негізі мына жерде әлиф алиф жазылу керек хамду лиләхи міне алла сөзіндегі екінші ләм созылып оқылады аллаға шүкір аллаға мадақ деген мағынаны береді аллаху акбар аллаху акбару түсінікті ғой алла ең ұлы үлкен деген мағынада алла алла дегенде асылы алиф сөздің басында келгендіктен оқылады фатха береміз алла түсінікті ғой алла емес арабша э алла болады аллаху созылады кішкентай алиф бар таяқша аллаху әкбәру түсінікті ғой иә әкбәру ә, алмастыру мен күш қуат тек алламен жүреді деген зікір ә, бұл сөзді әрқашан айтып жүретін болса мұсылман адам лә хаулә деген не істейді екен жәннаттан жәннаттың бір қазаларының бірі деген пайғамбары хадисінде сондықтан осы дұғаны әрқашан айтып жүрген дұрыс алмастыру мен күш қуат тек алламен ғана жүреді немесе күш қуат тек қана алладаал яғни күш қуат тек алланыкі деген ғана да бар енді лә хәулә бұл жерде лә созылады лә хаулә түсінікті ғой уәлә қууата уәлә тоже солай уәлә қууата иллә биллә ләм мен алиф оқылмай қалады билләхи деп бірден байланысады түсінікті енді пайғамбарымызға салауат айтып көрейік оған дәріптеу сәлемет болсын деген алейхисаләту алейхи салату уәссәләм түсінікті ғой иә әлифләм оқылмай қалады сөз ортасында білесіздер оны айтпай ақ қояйын қайталап алла оны дәріптеп сәлеметке бөлесін деген саллаллаху алейхи уасәлләм деп айтылады соллал соллә ғой негізі соллә созылу керек бірақ одан кейін шәддәк әріп келіп тұрғандықтан келесі сөзде әлип созылмай қалады мәд әріп созылмай қалады білесіздер ғой салляллаху деп бірден байланысамыз саллаллаху әлейхи уәсәлләмә түсінікті ғой иә міне осылай оқылады екен енді соң оқып кетейік Астағфируллаһа уә әтубу илейһ.